семей қаласы тұрғындарының ақшаларын қайтарып ала алмай жүргендеріне екі жылдан асқан 2021 жылы тоғыз адам бір алаяқтың алдауына түскен жиһаз жасаймын деген азамат тауар бағасының 70% мөлшерінде алдын ала төлемақы алған көп ұзамай тапсырыстарының орындалмайтынын білген тұрғындар алаяққа кезіккендерін түсінген у нас популярная сеть это Instagram бізде қазір инстаграм желісі өте танымал сол жерден түрлі фирмаларды іздестіре бастадым менің көзім ип серикболо фирмасына түсті оның жасаған жиһаздары сол парақшада салынған жазылушылары да көп болды инстаграм желісіндегі посттары сенімді көрінді содан соң олармен жазбаша түрде шарт жасадық онда мен аударған 200 000 теңге көлемінде ақша анық көрсетілді взял жүз мың теңге төлемақы алды бір апта көлемінде тапсырысты орындап беретінін айтты бір апта өткен соң біз өзіміз хабарласып жазып біздей бастадық ол өтірік сылтауларын айтып істі кейінге шегере берді 2021 году где то екі мың жылы күз кезінде мен оған ақша салдым менде бес қолхат бар шамамен бір миллион теңге бердім полицияға жүгініп шағымдандық содан кейін оның құрығына түскен жалғыз мен емес екеніме көзім жетті полиция қызметкелері алданған тұрғындарға көмек бер алмайтындарын айтып оларға сотқа жүгінуге кеңес берді біз құқық қорғау органдарының өкілдерімен сөйлесіп мән жайды анықтап көрдік по факту неисполнения договора серікболо жеке кәсіпкері тарапынан шартты орындамау фактісі бойынша әсті полицияның орталық бөлімі қарады материал номенклатуралық іс ретінде тіркелді бірақ оны біз қарай алмаймыз бұл азаматтық құқықтық қатынастарға жататындықтан біздің құзыретімізге жатпайды жәбірленушілерге азаматтық тәртіпте материалдық залалды өндіру үшін сотқа жүгіну ұсынылды жәбірленушілер бірнеше қылмыс жасаған кәсіпкерге полиция қызметкерлері қандай да бір шара қолданулары керек деп санайды олардың бірі сотқа жөніп төлгерген. бұдан кейін жиһаз жасаушы кінәл деп танылған бірақ әйелге ақшасы әлі қайтарылмаған екі аптаның ішінде ол ақшаны қайтаруға уәде берген болатын бірақ айтылған сөз сол күйі қалды қазір іс сот орындаушысына берілді сол уақыттан бері бір жыл өтті сот орындаушылары оның барлық шоттары бұғатталғанын айтты оның көлігі де үйі де жоқ екен яғни жылжымайтын мүлік жоқ және одан ештеңе ала алмаймыз қазір тұрғындар кәсіпкерге алданып қалған басқа да азаматтарды іздестіріп жатыр күш біріктіре отырып олар әлде әділеттілікке қол жеткізуге үміттенеді олардың әрқайсысы сотқа жүгінуге дайын рүстем қайратұлы ботагөз дандыбаева айдос айтқалиев семей телеарнасы